Тән саулығы, жан саулығы. Қазіргі техникаға тәуелді қозғалыс аз заманда салауатты өмір салтын ұстану өте маңызды. Біздің кейіпкеріміз мезгіл таңдамай таңын жүгірумен бастайтын Сепбулсын атамыз. 74 жаста болса да зейнеткерлерге, әсіресе жастарға үлгі болып жүр. Бүгін кейіпкеріміздің спортқа деген махаббатының қыр-сырын білетін боламыз. Ал ендеше кеттік. Бастағаныңызға қанша уақыт болды және оған не себеп? Біз енді бала кезімізден жаңа доп ойнадық, сонан кейін жаңағы айтыр малға қараймыз, басқа қараймыз, өне бойы жүгіріп жүреміз ғой. Содан кейін сол әдет болып қалды да, кейін сонымен өзі тұрлай шұғылданып жүретін болдық. Жаңағы былай профессионально тренировкаға барады дейді ғой, профессионально жаттығуға барған емеспіз. Біз кім бәрі сол өзіміз ішіп өтіп, өзіміздің жасап, өзіміздің неғып жүргендеріміз ғой. Иә, жүгірудің тек физикалық қана емес, психологиялық та әсері бар дейді. Өзіңіз тәжірибеден оны байқадыңыз ба? Әрине, енді ол сіз жаңағы физикалық әсері ол өзіңіз жаңа денсаулығыңыз, жүрегіңіз жұмысын жақсартып, жүректің жұмысы жақсарғаннан кейін бүкіл ішкі органдардың жұмыстары жақсарады. Сонда жаңа өзіңіз еттерің, мышцаларың дейміз ғой, мышцаларың, аяқтың, белдің, арқаның, қолдың, мойынның, бастың барлығы жүгіргенде қатысып отырады. Соның барлығы функционирді өтіп өзінің жұмыстарын істеп отырады. Сондықтан оның сондай үлкен несі бар. Ал енді жаңағы жалғыз физикалық емес, жаңағы умственный жағынан да миың демалады жоқ, жаңағыдай жұмыстағыдай нагрузка болмайды. Қандай жұмыста болсын адам миымен жұмыс істеп, миға көп нагрузка түседі. Ал жаңағы жүгіргеніңде соның бәрі басылып, өмірді жаңа жапыраққа, жаңа парақтан бастаған деп отырсың әр күні. Енді жүгіріп бастайтын жандарға қандай кеңестер бересіз? Жаңадан жүгіріп бастағандар жаңа көктемнен бастап шешініп, сол бізде Алматыда енді былай Алматының өзін алатын болсақ, апрельден бастап, марттың аяқ жағына, апрельде күн жылына бастайды, сол уақытта жүгіріп, аз таңертең жүгіріп жаңағы бастау керек. Енді бірінші бастағаныңда сол 1 километр, 2 километр, кейін барып 5-еу, кейін барып 7-еу, кейін 10-15, 20-30, кейін арғы көтерілу береді. Әр 3 ай сайын, 4 ай сайын, күзге дейін жүрсен, уже 10-17 километр еркін жүгіріп өте беруің керек. Я жалпы бұл Сепбулсын атаның бізге үлкен көмегі тиді. Өйткені бұл кісі жасы соншалықты кәрі болса да, осыншама жерлерді жүгіріп өткен, соған қарап бізде мотивация алып, соған жүгіре бастадық. Және де бұл кісінің жүгіргеніне қарап, біздің денсаулығымыз да жақсара бастады. Осы кісінің шәкірттері болғанымызда қуанамыз әрине. Салауатты өмір салтын сақтап, таңертең ерте тұрып жүгіріп, бұл деген үлкен денсаулығымызға өте пайдалы нәрсе екен. Осы біз Сепбулсын атаны жүгіріп жүрген достарымызбен күнде көретін едік. Сосын Сепбулсын ата өзінің ақылын айтып бізді шақыртып, біз бәріміз бірге жүгіретін едік. Соның арқасында сағат кешкі 8-ден кейін шай ішіп болғасын жүгіруді әдетке айналдырдық. Оның бізге өте көп пайдасы тиді. Сол жүгірудің арқасында мен өзімді күшті сезінемін. Өскенен кейін жаңағы футболы бар, волейболы бар, барлығы бірақ
жаңа мал бағуымыз бар, оның ішінде соның барлығы жүгірумен, барлығы жылдам қимылдаумен өтетін нәрсе ғой. Соны біз бәріміз кешке жиналып, сондай ойындар ойнап, басқа да қашпа топ деген ойындарын болушы еді. Мынандай бір шұқырға не істеп, сонымен ойнаушы еді, таяқпен не қылып, сондай ойындар. Қазір оның бәрі ұмытылып кетті ғой, қазір ешкім жастар ондай ойнамайды. Сонан кейін барып, бір ағамыз қалада оқыған еді, сол келіп бізге футболды үйреткен. Жас кезде сепболсын ата қандай еді? Мен бір жақсы оқып, бір сондай қылған емеспін. Орташа оқыған шығармын, орташында төменде оқтым ба білмеймін. Бірақ жаңағы ойынды, әзілді, сондайды жақсы көрушім өте. Бір қызықты бірдеңкелер жасап жүрген мектепте сондай қазір есіме түсіп күлгім келеді. Күлетінде нәрселер болды. Енді балалар өзіміз жиналғанда класстастарымыз жиналамыз. Енді біраз класстастарымыз бар. Әйтеуір қазіргі аман сау жүргендеріміз солар еске түсіріп жаңағы мектепте болған нәрселерді жүргізіп көріп өтеміз. Көзіміздің алдымызға бір жүгіртіп алды. Ал сол кездерде енді ол енді кішкене есің кіріп қалған уақыт қой, енді оны бір жақсылап қарын тойса деп жүресің, басқа көп нәрсе менің еске түспейтін. Ойланбайсың да көп нәрсені. Отбасыңыз жайлы айтып өтсеңіз. Отбасында сол өзіміздің жаңағы екі ұл екі қызымыз бар. Осы жерде олар енді екеуі үлкен қызым мен үлкен ұлым мен екінші қызым сол астанып тұрады. Мерде үлкен қызым мен кіші баланы шеріп тұрады. Мына балам менімен үйіміз ғой, осы үйдеміз. Өздерінің жұмыстары бар, олар дәрігер. Қызым жаңағы балам жаңағы органда істейді астанада. Бұл жерде қызымызда дәрігер и баламыз жаңағы не кәсіпкер деп осындай кәсіпкер дейміз ғой, жаңағы бизнесі бар, бір кішкене сол бизнеспен шұғылданады. Семьямыз да сол, немерелеріміз бар, сол құдайға шүкір берген сол орнымыз. Атамыз үнемі отбасымызда жиналған кезде өзінің айналысатын спорт түрімен, яғни жүгіру түрімен бізге таныстырып, оның қандай артықшылықтары бар, оның адам ағзасына қалай әсер ететіні туралы әрқашан айтып бізге түсіндіріп отырады. Сондықтан бізде спорттың қандай адам өмірінде маңызды бөлшектердің бірі екенін білеміз. Сондықтан мен үнемі бос уақыттарымда немесе өзімді әлсіз сезініп тұрған кезде атаммен бірге далада серуендеп немесе жүгіріп жатқанды өте жақсы көремін. Отбасымызда атамыздан басқа менің әкем атамыздың баласы, яғни айналысады. Одан басқа ағам да күреспен айналысады. Ал әкем бұл көбінесе бос уақыттарында футбол ойынымен айналысқанды өте жақсы көреді. Отбасымыз көріп тұрғаныңыздай өте спортқа жақын келеді. Енді атамыздан барлығы дарған десем де болады. Ол кісі шай ішіп отырған кезде бізге ақыл кеңес айтып отырады. Спортпен шұғылдандыңдар, кітап оқыңдар, жүгіріңдер, өздеріңе ыңғайлы спортпен айналысыңдар деп әр қазақ бізге ақыл кеңесін беріп отырады. Денсаулықтарыңды күтіңдер, еңбек демалысында тиесілі еңбек демалысын жақсылап демалыңдар, әл жинаңдар, емделіңдер, спортпен шұғылдандыңдар деп жақсы айтып отырады. Thank you.
меніңше адам баласының ең кәрі, ең бірінші болған емнің түрі ғой. Бірінші адам баласы жаралғанда бірінші болған ем ол массаж. Уқалап ауырған жерін, өзің бір жерің ауырып қалса өзің уқалайсың ғой дейді. Соның өзі массажға жатады. Содан бастап келген нәрсе ғой бұл, енді массаж деген өз алдына бір болатын бір өз алдына бір үлкен бір наука, ғылыми не ғой, емге алатын болсақ. Сол енді ол массажда көп жыл істегеннен кейін буындардың қалай жатқанын, қалай неғылған, адамның өзі талпынып ізденсе массаж жасаймын, массаж боламын деген қыз болсын, ұл бала болсын. Кейін ақыр аяғында жаңа шыққан, сынған мынау суставтардың несінде буындардың өзі орында тұр ма, орында емес па, кейін сынып бар, кейін біріккен ба, бірікпеген ба, соның бәрі саусағыңмен біліп отырасың. Салауатты өмір салтын ұстауға ешқашанда кеш емес. Біздің кейіпкеріміз спорттың жас талғамайтынын өз өмірімен дәлелдеп берді. Сіз де жас қалпыңызда ұзақ өмір сүргіңіз келсе, біздің атамыздың кеңестерін тыңдаңыз.